Көптілділік білім берудің жаңа сатысы. Ұлт жоспарында мемлекет басшысы отандық білім беру жүйесін жетілдіруді тапсырды. Бүгінде оқу орталары үш тілділікті біртіндеп енгізе бастады. Бұл бағытта Павлодар облысы ауыз толтырып айтарлықтай жетістікке қол жеткізіп отыр. Аймақтағы 200-ге тарта мектеп-лицейлер үш тілділік бағдарламасы бойынша жұмыс істейді. Дилназ Дюсембаева номер 20-шы қалалық мектеп лицейінің мақтанышы. Ол түрлі бағыттағы көп тілді олимпиадаларға қатысып, талай белестерді бағындырған. Бұған лицей қабырғасында жүріп, ағылшын тілін жетік меңгеру септігін тигізді. Биыл Қарағанды қаласында өткен зияткерлік сайыста ағылшын тілінен мектеп намысын қорғады. Келешекте мен ақшқа барсам деп армандаймын. Әрине, тіл үйрететін курстар ашуға да болады. Басқа тілдерді танып білгеннен кейін өзімнің білімімді өзгелерге сыйлаймын. Нөмірі 20-шы мектеп лицейі пәндерді үш тілде оқытатын алғашқы білім беру мекемесі. Оқушыларды көп тілділікке баулу ісі тәжірибе ретінде өткен жылы енгізілген болатын. Жаман емес, тіл үйренуге ден қойған оқушылардың 30% жоғары нәтижеге қол жеткізіпті. Осы кезеңде физикадан, химиядан, информатикадан және биологиядан арнайы курстар ұйымдастырылды. Тілді жетік меңгеру үшін балаларға арнап терминологиялық сөздік әзірледік. Білім ошағында жазғы тіл үйрету мектебі жұмыс істеді. Бұл алған білімді нығайта түсуге мүмкіндік берді. Мұғалімдер лингвистикалық ортаның қалыптасуы оқушылардың тілге деген қызығушылығын арттыратынына сенімді. Біз қазақ, орыс, ағылшын тілдерінде оқимыз. Менің ойымша мектеп лицейіміз көптеген мүмкіндіктерге жол ашады, дамудың ішкі әлеуетін арттырады. Біз 21-ші ғасырда өмір сүріп жатырмыз, сондықтан жан-жақты болуға мейлінше тырысуымыз керек. Жаңа оқу жылында облыс көлемінде 188 мектеп пен лицей көп тілділік саясатын жүзеге асырады. Үш тілде білім беру жүйесімен 7000-дай оқушы қамтылады. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Алексей Меницкий, Хабар 24, Павлодардан.